Сәлеметсіздер ме, құрметті ұстаздар! Онлайн мектебімізге қош келдіңіздер. Онлайн мектеппен пайдалану үшін bilimnet.kz сайтына кіріп, сайттың жоғарғы бөлігіндегі кіру батырмасын басу қажет. Бұл жерде әрбір ұстаз өзінің ЖСН-ін теріп және құпия сөзін теру қажет. Мұғалім өзінің аккаунтына кіргеннен кейін басты беттегі оқуды бастау кнопкасын басу қажет. Сабақтың ішіне кіргеннен кейін біз сабақтың мақсатымен және мазмұнымен таныса аламыз. Бұл жерде сабақ видео түсіндіруден, жаттығудан және үй тапсырмасынан тұрады. Мақсаты мен мазмұнымен танысып болғаннан кейін алға кнопкасын басып, видео түсіндіруге көшеміз. Ойнату кнопкасын басқаннан кейін бұл жерде әрбір мұғалім видеоны соңына дейін қарамай, кез келген уақытына дейін жылжытып алуына болады. Алға батырмасын басқаннан кейін біз жаттығуларға көшеміз. Бірнеше жаттығулар берілген, яғни мұғалімдер осы жаттығулардың дұрыс жауабын көре алады. Жаттығулардан кейін үй тапсырмасына көшейік. Үй тапсырмаларының барлығы тест сұрақтарынан тұрады. Бұл сұрақтардың да дұрыс жауабын біз көре аламыз. Сабақ аяқталғаннан кейін сабақтың қорытындысы әр бөлім бойынша қанша пайыз жинағанын көруімізге болады. Әрбір мұғалім өзінің оқушыларына үй тапсырмасын беріп, олардың орындалуын қадағалай алады. Сонымен қатар жеке хабарламалар алмасуға да мүмкіндік бар.